Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер және де достар! Сіздермен бүгін мен, Clash.kz арнасы. Және де, достар, бүгін менің керемет жаңалығым бар сіздерге. Жаңалық дегенде, в общем, мен кеше GGG кланымды, Чемпионы KZ деген кланды білетін шығарсыздар, в общем, сол кланмен қосуға бел будық, в общем, бүкіліміз. Сондықтан енді мен осы кланда қалатын боламын. Енді осы клан основной, ал GGG болса, осы кланның академиясы болып қалады. Чемпионы KZ клан туралы айтатын болсам, 74 жеңіс КВ-да. Және де енді бір-екі КВ-дан кейін, Алла қаласа, бұйыртса, жетінші уровень болуы мүмкін. Және де кіру шарты: ТХ 8-ге Хок, яғни Қабан төртінші уровень болу қажет, ал ТХ 9-ға герой 10-да 10 болу қажет. Егер ережеге сәйкес келмесеңіз, біздің кланның академиясына барыңыз. Хэштег экранда жазылатын болады. Ол GGG кланы. Және де осындай осы клан туралы айтатын болсам, өте керемет жігіттер және де активный, әрі КВ-да жақсы атака жасайтын жігіттер. Және әдемі келе жатты. Барлық көрсететін болсам, осы соңғы КВ-да олар ничья түскен болатын, бірақ олар процент арқылы жеңіліп қалды. Процент 50% жеткен жоқ, әйтпесе бангладештік кланды жеңетін еді. Ештеңе етпейді, әрбір кланда қызыл жалақ бар деп ойлаймын. Енді 22 КВ подряд жақсы болып келе жатты, бірақ бұл системаны бангладештіктер бұзып жіберді. Иә, сол, достар. Және де өзімнің GG кланды көрсететін болсам, осы академия. Егер сіздер Қабан төртінші уровеньнен слабый болсаңыздар, ТХ 7-де драконыңыз екінші уровень болса, осы кланға приглашение жіберуіңізге болады, қабылдаймын. Және де Ильяс деген жігіт сол неге барады, Чемпионы KZ-ге. Ал Дәуірден деген жігіт болса, КВД, мысалы, мына жерде ТХ 7-лер көп қой менің кланымда, солар сіздерге дракон бесінші уровеньді донат ететін болады. Және де осы сол, әлі дамимыз деп ойлаймын. Және де зарядка өтіп жатыр, 15%. Және де егер видео ұнаса, лайк басыңыздар және де репост жасауды ұмытпаңыздар, достар. Сіздермен бүгін болған мен, Clash kz арнасы. Және де, достар, лайк көп болса, видеода көп болады, соны ұмытпаңыздар. Және де ертең тағы да бір керемет видео шығып қалуы мүмкін, күтіп отырсаңыздар, каналда әрқашан бірдегі болыңыздар. Ал амандықта жүздескенше, сау да саламатта болыңыздар, достар.